Әскерлік бағыт, бизнес бағдар және ұтымды уақыт алда өтетін алқалы жиындардың аңдатпасын айтып, келелі кездесулер жайлы хабардар етеміз. Назарларыңызда бизнес афиша. Наурыздың 30 мен 31 күндері Астанада мемлекеттік сатып алу мәселесін арлаған семинар өтеді. Оған кез келген мүдделі мекеменің қаржылық тапсырысын орындайтын мамандар қатыса алады. Шара барысында мемлекеттік сатып алуға қатысты заң талаптары түсіндіріліп, сала жұмысына енгізілген өзгерістер таныстырылады. Бұдан бөлек қаржы министрлігінің ұсыныстары талқы таразысына салынады деген жоспарланып отыр. Әсіресе электронды негізде жүргізілетін мемлекеттік сатып алу тәсілдері мен жаңа функционалды портал қызметіне айрықша басымдық беріледі. Отызыншы және 31-ші наурызда Ресей астанасы Мәскеуде E-Target халықаралық конференциясы өтеді. Шарада брендтік өнімдерді ғаламторда кеңінен таныстыру, компанияның абырой беделін жақсарту сынды өзекті мәселелер қозғалады. Ал білікті сарапшылар тобы тарапына маңызды баяндамалар оқылып, тақырып төңірегіндегі ұсыныстар қызу талқыға салынады. Сондай-ақ жарнама, банк және бақ саласындағы танымал компания өкілдері өз пікірлерін білдіреді. Сондай-ақ 30-шы наурыз күні Қытайдың Шанхай қаласында халықаралық қондырғылар көрмесі өтеді. Бұл аспан асты мемлекетіне ұйымдастырылатын ауқымды шара. Оған жергілікті және көрші елдердің ірі компаниялары қатысады. Бұл жолы көрме көпшілік назарына ең үздік жобаларды ұсынып, экономиканың кез келген саласына қажетті қондырғыларды таныстырады. Шара 3 күнге жалғасады. Осы аралықта қатысушылар құрылыс материалдары мен құрал жабдықтардың сан алуан түрін тамашалап, озат өнертабыстарға қанығады. Бұл наурыз айындағы маңызды оқиғалардың күнтізбесі. Әрдайым іскерлік кездесулеріңіз нәтижелі аяқталып, батыл бастамаларыңыз жүйелі жүзеге ассын.